Барлықтарыңа сәлем достар, сендермен бірге мен Турба Қазақ, және де бүгін достар біздер өзіміздің су аттракцион паркын салатын боламыз. Ал біз кеттік. Итак, достар, біз ойынымызға кірдік, и бізге сразу же осындай күшті қараңдар, өте әдемі су аттракцион паркын салатын боламыз, и бұны біз осы жерге қоямыз, и біздің ең бірінші паркымыз ашылды достар. Қараңдар. Wait for goods, earn 20 cash to buy next slide дейді. Осындай қонақтарды күтіп $20 алып тұратын боламыз. Яғни қараңдар, бізге слайд деген доступны, и біз $300 қазір одан да үлкен слайд алатын боламыз. Қараңдар, бұны біздер осы жерге қасына қоямыз, и бұл одан да үлкен достар. Мынаның ішіне осылай айдап, суға түсеміз, короче, достар, өте әдемі күшті. Так, әзірше біздің су аттракцион паркымызда 7 адам келіп жатыр. Балансымызда $130 бар. И көріп тұрғаныңыздай біздер қазір көшеден ақша алып тұра аламыз. Ені бассақ, осындай ақша түседі бізге. Достар, енді кеттік, магазинге қарай жүгірейік, и бізге магазинде не сатып алуға болатынын қазір көретін боламыз, достар. Мынақты декорация бар. Декорация бізге ақшамызды көбірек алуға көмектеседі. Так, бұл жерде қандай заттар бар көрейікші? Жоқ, біз даже былай істесек те болады. Қараңдар, достар. Паркқа да барсақ болады, слайдқа барсақ та болады, и декорацияға да барсақ. Так, көрейікші. Осындай әртүрлі заттар алуға, бірақ маған әзірше ол керек емес. Бізге слайд керек. Қандай слайдтар бар? 1120 тұратын слайд бар. Осыны алайық, базамызға барайық. Бұны біздер, достар, мынау деген кәдімгідей үлкен екен. Қараңдар, көріп тұрсыңдар ма? Бұны осы жерге қойсақ па? Қалай? Давайте осы жерге қояйық. Мынаны қараңдар, достар. Мынау деген кәдімгідей үлкен. Қараңдар, осы жерге мінеміз, и осылай айдап. Мынақты даже анимация бар. Прикиньте, достар, қараңдар. Өте күшті. Әдемі жасап тұр екен, бірақ мынау не үшін керек екен? Мына екінші жағы не үшін керек екен білмеймін, достар, бірақ жақсы. Біздің паркымызда, достар, уже 14 адам бар. 13-14 адам бар. Өте күшті. Ақшамыз деген одан да көп жиналып тұр. Онда қазір қайтадан неге барайық? Паркқа барайық, слайд деген жерге, и тағы да сатып алайық. Так, осындай хот-дог стенд деген бар. Соның екеуін аламыз, паркымызға қайтадан ораламыз, и хот-дог стендті дәл осы входтың алдына қояйық екеуін, и мына жерге де біреуін қояйық. Так, қалай қоямыз оны? Осылай қоямыз. Болды. Енді бізде осындай екі хот-дог сататын жер бар, яғни біздің қонағымыз келген кезде осыдан хот-дог сатып алады, и осылай күшті тамақ жеп алады. Так, достар, біз уже $5000 жеттік, и апгрейдті басамыз. Опа, болды. Енді бізде екінші уровень болдық, ал үшінші уровеньге көтерілу үшін бізге $5000 қажет. Яғни әр уровень көтерілген сайын бізге әртүрлі заттар ашылатын болады. Қазірше бізге мына ақшаны жинап аламыз. Қайтадан слайдқа барып, көрсетем, қараңдар. Енді бізге осындай $3000 слайд этер деген ашылды. Қазір біз соны қоятын боламыз, достар. Бұны біздер, мынау деген кәдімгідей ұзын екен. Онда оны былай қояйық, достар. И мынаны қараңдар. Мынау деген кәдімгідей күшті сияқты. Мынау не бізде? Просто былай өтетін жер ма? Қалай? Жақсы, мына слайдты айдаймыз, и мынаны қараңдар. Кәдімгідей осылай кругтап айдай бересіз. Күшті, өте күшті. Мынау очередь тұратын жер. Түсіндім, достар. Әрқайсы адам осылай тұрады да өз очередін күтеді. Өте күшті. Қазір қайтадан біздер онда слайдқа барайық. Кофе стенд деген бар екен, бірақ ол бізге әзірше керек емес. Broken слайд алайық. 1180-ге тұратын, и кеттік паркқа қайтадан барамыз. Broken слайд. Мынау ұзын екен. Өте ұзын екен. Бұны қай жерге қойсақ екен? Мынау кәдімгідей ұзын болса, так, оны осы жерге қояйық, достар, и қараңдар. Мынау деген бізде сынған уже. Секіріп өтеміз. Түсіндіңдер ма? Қараңдар. Қайта мінейік. Қараңдар. Хоп. Опа! Секіріп өттік. Өте күшті, достар. Өте күшті, маған ұнапты. Күшті зат бар екен, қараңдар. Бұны қай жерге қойсақ? Кодқа қойсақ болады. Опа. Біреу жетпей қалды. Так, мынаны алып тастайық онда. И хот-дог стенд тағы біреу берді бізге. Бұны осы жерге қояйық, достар. 3 хот-дог стенд бар енді бізде. Ақшамыз деген өте көп болып жатыр, достар. Өте жақсы. Так, келесі апгрейд жасайық, достар. И опа, болды. Біздер үшінші уровеньге келдік. Енді бізде одан сайын көп заттар доступны болады. Достар, қараңдар, $10,000 ақша жиналып қалды. Так, келесі апгрейдке бізге өту үшін $50,000 керек екен, бірақ ондай ақша бізде әзірше жоқ. Біздер паркқа барамыз, слайдқа барамыз, қымбат кофе стендті аламыз, және боул слайдты деген сатып аламыз. Енді біздер базамызға қайтадан ораламыз. Енді көрейікші. Мынау не бізде? Мынау кофе сататын жер екен. Түсіндім, достар. Кофе сататын жер, онда оны қалай қойсақ болады? Былай қойайықшы. Осылай келіп адам кофе сатып алады өзіне. Так, келесі боул слайд дейді. Мынаны сатып алу үшін, мынаны қою үшін бізге басқа жер керек. Тағы да бір жер сатып алайық, достар, $5000-ға. Оған ақшамыз жетпейді екен әзірше. Ақшамыз жетпейді. Хорошо. Так, онда ақшамызды жинап алайық әзірше, и $5000-ды күте тұрамыз. Келіп, сразу сатып алайық, и опа, болды, аштық, достар. Енді біздің жаңа жеріміз бар. Өте күшті. Осы жерге қояйық, достар. Мынаны қараңдар. Мынау деген кәдімгідей үлкен екен. Мініп көрейікші ал. Бұның ішіне не бар? Так, мінеміз. Октопус
не деп тұр мына жерде? Octopus Race деп тұр. Octopus Race аты. Так, слайдты басамыз и мынаны қараңдар. Мынау кәдімгідей типа су аттракцион парк екен. Қараңдар, и бізді осы үстіне лақтырады да и шығып кетеміз. Өте күшті достар. Біздің паркымызда уже 25 адам. Ақшамызды қайтадан жинап алайық, слайдқа барайық и тағы да қандай бар? Pizza stand деген бар екен, бұл $24,000 тұрады. Rainbow slide деген бар екен, бұл бізде 14,500 тұрады. Онда қазір біз қайсысын алсақ? Так. Давайте Rainbow slide алайық и бір bowl slide алайық тағы да. Әзірше тек Rainbow-ға жетеді екен достар. Сондықтан Rainbow-ды тек қоя тұрайық, қалғанына ақша жетпей тұр. Онда біздер бұны қай жерге қоямыз? Осының қасына қояйық. Дәл осы жерге, міне. И бұл дегеніміз сонда әртүрлі түсетін жер бар. Как көрсем, қараңдар, мынандай қызыл бар, розовый бар, көк бар, жасыл бар және жолтый. Бұны осылай айдап просто былай түсе саламыз. Бірақ зато бізге бір жақсы адам санын көбейтеді. Уже біздің бизнесімізде, яғни су аттракцион паркымызда 35 адам келді достар. 35. Бұл не деген күшті, қараңдар. Ақша деген әр секунд сайын түсіп жатыр. Ақша деген көп түсіп жатыр бізге достар. Қараңдар, міне. Көрінер ме? Қараңдар. Сразу толып жатыр. Кәдімгідей көп. Так, $25,000 жинадық. Енді ол ақшаға қазір не алуға болады? Көрейік, жаңа бізге бір зат жетпей тұрған сияқты. $24,000 тұрады. Pizza stand. Онда қазір паркымызға қайтадан ораламыз. Pizza стендімізді дәл осы жерге қоямыз қасына. И бізде кофе сататын жер мен пицца сататын жер дәл бір-бірінің қасында. Бұл бізге қанша доллар алып келеді? $200 алып келеді бір адамнан. Өте жақсы. Мынаны қай жерге қойсақ болады? Жоқ, мынау керек емес бізге әзірше. Оны біз сатып тастасақ та болады, немесе просто ұстамасақ. Әзірше достар осылай. Декорда да бар бізге заттар, бірақ бұл бізге мен түсінбей жатқаным, мына тикет не үшін керек бізге достар? Тикет не үшін керек? Айтыңдаршы маған, пожалуйста. Не үшін керек? Nuke event дейді. Мынау да бізге керек емес. Мен түсініп тұрғаным, мынау не үшін керек екенін білмедім достар. Так, мынаны сатып жіберейік. Керек емес. Көріп тұрсыңдар ма? Алтын затты. Мен сол не үшін керек екенін әзірше түсінбей тұрмын. Паркымыз достар, пока что 1 жыл достар, ол өте аз. Бұл жаман. Сондықтан достар, біз не істесек болады? Әзірше ақша жинап, немесе барып тағы да слайд алсақ болады. Қандай көрсек болады? Кофе стенд алсақ болады, тағы да екеуін алсақ болады. Кеттік, екі кофе стендті қай жерге қоямыз? Біреуін мына жаққа қояйық достар. Қараңдар, біреуін осы жерге қоямыз и біреуін мына жерге қояйық. Тағы да кофе стенд. Кофелар ешқашан артық болмайды достар, себебі бізде клиент саны өте көбейіп жатыр. Қараңдар, 40 адам уже келіп жатыр. Бұл өте көп деген сан. Сондықтан біз тағы да барып біреуін алсақ болады. Міне енді болды. Бізге енді недоступны тек осы 4-еуін қойсақ болады. Бұны осы жерге мынаның қасына қояйық, кофе стенд. Бізге уже 40 адамнан астам келіп жатыр. Мынаны қараңдар, біздің бизнесіміз өте күшті дамуда. Қараңдар достар, бізде уже 50,000 ақша жиналып қалды и біздер апгрейд жасай аламыз. Қараңдар, міне 50,000-ға жетеді. И опа, апгрейд 3-ші уровеньге келдік достар. Енді бізге одан да көп заттар доступны болды. Енді келесі апгрейд 4-ші уровень. 4-ші уровеньге жеткізу үшін $250,000 керек достар. $250,000 деген ол ақшаны табу бізге әзірше. Қараңдар достар, біз кішкене өзгертсек болады. Залымызды барлығын алып тастайық достар. Адам сайыны қазір резко азайып кетеді, мен бұны білем. Сондықтан біздер қараңдар, былай істейміз достар. Қазір біздер былай істейміз. Барлық кішкентай заттарды мына жаққа қояйық. Мынаны кішкентай, мынау кішкентай, оны да осы жерге қояйық и мынау да кішкентай десек те болады негізі. Осындай кішкентай парктарды, осы жаққа қарай қоямыз. Міне, сені де осы жерге қояйық и мынаны алып, мына жерге қояйық, кішкене өзгертіп, міне ортасына әдемі қылып. Көрдіңдер ма? Енді әдемі тұр. Енді келесі бізде қандай? Кішкентайы бар ма тағы да? Кішкентайы осы. Оны осы жерге қоямыз. И үлкендерін достар. Қараңдар, оны үлкендерін біздер осы жаққа қояйықшы. Міне осы жерге біреуін қоямыз. 3 деген міне осы жерге симай міне. Қалай симайды достар? Жақсы симайды екен. Прикиньте, мына жерге мынау сияды. И мына жерге мынаны осы жаққа қоямыз. Дәл қасына қоямыз. Енді әдемірек болады деген ойдамын достар. Қараңдар. Енді шынымен әдемірек болды. Яғни мына сол жағымызда бізде кішкентай аквапарктар, ал оң жағымызда үлкен аквапарктар. Көрінер ма? Осы үшеуі үлкен. Тағы да біздің немізге барайық, магазинімізге, и осы жерден туалет сатып алуға болады достар. $37,500-ға туалет ал. Біздің адамдар келген адамдар туалетке барғысы келеді, сондықтан туалетті қояйық. Бірақ оны бір кішкене алыс жерге қою керек сияқты достар. Мына шеттерге ма да осы жерге қояйық. Міне, себебі оны тамақтың қасына қойған дұрыс емес деп ойлаймын. Сондықтан осы жерге адамдар туалетке келеді, яғни туалетке барғысы келсе, осы жерге келіп бізге тағы да ақша төлейтін болады. $55,000 мен тағы да біздер не істесек болады? Қазір ойланып көрейік. Бізде жаңа жер ашу үшін достар $75,000 керек. Ол үшін бірақ біздер қазір онда ақшамызды алып алайық. Қараңдар, қаншама ақша жиналып қалыпты. Менен 5 есе ұзын ғой. Онда барып енді қай жағынан ашамыз достар? Себебі осы жақта бізде жеріміз көбірек. Осыны басамыз. И қараңдар, жаңа жер ашылды бізде. Әртүрлі жерлер бар. Енді осыны алып біз мына жерге қойсақ болады қасына. Опа, міне осы жерге қоямыз достар. Енді әдемілеп тұрып, тізіліп тұрып, осындай кішкентай аквапарктарымызды осы жерге қоятын боламыз. Ал үлкен заттарымызды осы жерге
жайлап үлкейте беретін боламыз. Кеттік қайттан онда слайдқа барайық достар, и қазір көрейік қандай бізге кішкентай заттар доступны. Міне мыналарда доступны, осыларды алсақ болады. Бұл бізде, кстати, кішкентай парктар как раз таки. Оларды біздер так мынандай алуға болады еще. Кеттік паркымызға қайтадан барайық. Бұл бізде осындай пицца сататын жер қайттан. Ой, сосиска сататын жер. Бұны осы жерге қояйық достар. Міне кіре берісте осындай күшті әдемі қойып қойдық. Енді біздер так осындай паркты қайттан саламыз. Бұны мына жерге қояйық. Дәл осының қасына қояйық. Әдемі қылып екеуін қойсақ та болады. Мынаны кішкене онда өзгертсек болады достар. Қазір көресіңдер. Онда былай жақындатамыз максималды түрде барлығын. Себебі біздер уже сыймайды. Осы екеуін осылай. Болды, енді сыйды. Қараңдар, как раз достар. Міне 3, 4, 5, 6, 7. 7 су аттракцион паркын дәл осы жерге тізіліп қойдық достар. Достар, қараңдар, бізге осындай зат беріпті тағы да. Бұны біздер осылай қоямыз. Міне осындай түрде беріп, бұны осылай қоя берейік. Мына жерге қояйық. И осылай әдемі қоямыз достар. Қараңдар, болды. Қараңдар, кәдімгідей біздің паркымызға келесіңдер. Келгеннен кейін осындай сол жағымызда күшті фудкорт бар, оң жағымызда да фудкорт бар. И уже 2 жұлдызға көтерілдік достар. Өте әдемі, өте күшті. Енді қайтадан магазинге барайық. Тағы да осындай кофе екеуін алсақ болады и бір туалет алсақ болады. Туалетке бірақ кішкене ақшамыз жетпей тұр. $37,500 керек ол үшін. И қазір біз сразу же алатын боламыз. Давай. Опа, алдық. Енді қайтадан ораламыз біздің паркымызға. И кофе стендті қай жерге қоямыз? Тағы да осы жерге қояйық. И мына жерге қасына тағы да қояйық. Болды. Дәл осы жерге дейін қойып тастаймыз. Тағы да бір екеуін қойсақ. Енді туалеттің қасына тағы да бір туалет қояйық. Бұл мужской туалет болса, енді қасына женский туалет қойып қоямыз достар. Так, екі жақтан қойып қояйық. Былай или былай қойып қоямыз ба? Көрейікші. Қалай әдемірек болды. Давайте лучше осы жерге қояйық. Бұны алып тастайық и бұны осы жерге қояйық тоже қасына. Міне екі туалет дәл осы жерде болды. Итак, достар, қараңдар, $100,000 жиналып. Енді біздер қайтадан слайдқа келеміз и уже үлкен не алсақ болады. Үлкен crazy slide алсақ болады, бірақ оған біздің неге екен білмей тұрмын, sold out деп тұр. Яғни ол продажада жоқ. Бірақ неге екен білмей тұрмын. Сондықтан біздер барлық кішкентай заттарымызды сатып тастасақ болады. Қараңдар, паркқа келеміз и осындай кішкентай заттарды сатып тастасақ болады деген ойдамын. Себебі бұлар бізге ақша азалып келеді. Сондықтан қазір так мына үлкен паркты осы жерге қояйық. Бұл осы жерге сыймайды екен. Онда қалай қойсақ болады? Мына туалетті алып тастау керек. Туалетті алып тастайық. Полностью өзгертейік достар, базамыз. Полностью өзгертейік. Үлкен неміз қай жерде? Міне үлкеніміз осы жерде. Бұны осы жерге қоямыз. Так, мыналарды да өзгертейік. 8. Так, бұны или күте тұрыңдар, или барлығын алып тастасақ болады достар. Барлығын алып тастайық. Туалетті қалдырайық. Туалет екеуін. Так, бұларды туалеттерді қай жерге қоямыз? Давайте полностью мына жерге қоясайық. Қасына где-то бір осы жерге қояйық. Екі туалетімізді осы жерге қояйық. Біздер қазір барып барлығын сатып тастайық и қымбат заттардың барын алайық. Сел алды басамыз, кеттік, саттық. Енді бізде жоқ, по-любому бізге недоступны. Прикиньте достар, по-любому недоступны. Онда әзірше тағы да екі туалет алсақ, екі пицца стенд аламыз. Бір Rainbow Slide аламыз. Осындай біреуін аламыз. Әзірше бізге осылай достар. Қашты біздің ақшамыз жетпей тұр. Сондықтан осылай. Көбісі тек бізге тек ақша тамақ жеу үшін келіп жатқан сияқты. Қараңдар. Тамақ жеу үшін келіп жатыр. Ол да әдемі негізі, ол да жақсы. Енді екінші фудкорт жақты ашайық осы жерден. Так, мына жерге күшті әдемі қылып орналастырайық. Ешерерсіңдер, сендер емес. Міне осылай қоямыз. Екі туалет қоюға болады тағы да. Туалетті мына жерге қояйық. Төртінші аквапарк мына жерге қояйық оны. Ұзын екен. Мына аквапарк кәдімгідей ұзын екен. Осы жерге қойып қояйық. Әдемілеп. Бесіншісі тағы да осындай. Көрдіңдер ма? Енді әдемірек болды. Мына қараңдар достар, $23,000 ақша жиналып қалыпты мына жерде. $23,000 ақша жиналып қалыпты. Онда келіп тағы да сатып алсақ болады. Қандай зат доступны бізге? Барлық доступный заттарды қоя берейік достар, потому что бізге әзірше осының барлығын қою керек. Мен босқа сатып жібердім деп айтсақ та болады. Босқа сатып жібердім деп айтсақ та болады, бірақ ештеңе етпейді. Біз мұңаймаймыз. Не? Тағы да біреуін қоямыз осы жерге. Бұны осылай қоямыз. Мына жерге қоямыз. Осылай тізіліп қойсақ та болады пока что достар. Пока что осылай да қойсақ болады. Енді хот-дог тағы да осындай келіпті бізге. Бұны осы жерге де қояйық. Үшеуін қатарынан. 55 адам келіп тұр достар. Қараңдар, сенесіңдер ма? Біздің базамызға 60 адам келді уже. Йо-майо. Ақша деген көп түсіп жатыр. Кәдімгідей өте көп түсіп жатыр. Даже біз мынандай аттракционсыз ақша көп таба аламыз екен достар. Ойланыңдаршы. Қараңдар достар, мен түсіндім. Яғни біздің адамымыз көбейген сайын, біздің зал осы су аттракцион паркымызда, сонда бізге осындай әртүрлі заттар ашылады. Қараңдар, енді біздер 6-7 деген парк аттракцион аламыз и Crazy Slide деген аламыз и тағы да бір туалет аламыз. Түсіндіңдер ма? Осылай екен. Адам саны көбейген сайын бізге әртүрлі жаңа заттар ашылады. Так, туалет алайық. Туалетті дәл осы жерге қойып қояйық. 5 туалетіміз бар достар, ойланыңдаршы. 5 туалет. Так, мына туалеттерді оны алып, мына жерге қояйық. 5 туалет жеріміз бар. Кәдімгідей адам саны көбейген сайын туалетте көп керек болады достар. Бұл шындық. Сондықтан оған дұрыс қарау керек. Енді 6-7 деген слайд бар бізде.
мына қараңдар, мына шынымен 6-7 екен. Бұны осы жерге қояйық достар әзірше. Бұл мына жерге сыймайды екен. Онда мынау қай жерге сыяды? Мынау қай жерге сыяды? Бұл мыяққа сыя ма? Жоқ, бұл да сыймайды. Онда былай сыятын шығар. Иә, былай сыяды екен. Әзірше былай қоя тұрайық. 6-7-ді былай қояйық. Міне, мыяққа сыйды. Қараңдар. Мынау шынымен 6-7 әдемі екен. Так, екі тағы да парк аттракционын қостық. Енді бізде адам саны уже 70-ке жақындап қалды достар. Йо-майо. 70 адамды келіп жатыр біздің парк аттракционымызға. Өте күшті. Тағы да екі туалет сатып алдық достар. Екі кофе алсақ болады еще. Так, пиццалар, хот-дог стендті де алдық. Енді кеттік қайтадан паркымызге барайық. Екі туалет тағы да қойайық. 7 туалетіміз болады уже. Туалеттер саны деген өте көп енді бізде достар. Білмеймін не үшін соншама туалет керек екен, бірақ кофені қалай қоямыз? Кофені былай қаратып қояйық біздер. Біреу, екеу и кофе хот-дог стенд. Міне, хот-дог стенд. Енді қараңдар. Кәдімгідей күшті біздің арбат сияқты болып жатыр. Қараңдар, адам саны көп, бизнес санымыз да өсіп жатыр. Кәдімгідей күшті ақша тауып бастап жатырық. Қараңдар достар, бізге тағы да туалет ашылды. Мен білмеймін не үшін мына туалеттер ашыла беретін, бірақ бізге ол жақсы. Біздің бизнесіміз, конечно, көбейіп жатыр. Бірақ олардың тым көп ашылуы мені кішкене ойландырып жібереді ше, білмеймін бірақ не үшін екен. Хорошо, бұл пицца стендтерде осылай қояйық. Парк аттракцион, су парк аттракцион емес, біздің как будто бір тамақ жейтін жерге айналған сияқты достар. Кішкене сондай ой жоқ па? Менде кішкене сондай ой болып жатыр. То есть біздің жеріміз чисто тамақ үшін келеді, болды. Ал парк аттракцион үшін келмейді ешкім. Просто тамақ жеп кетеді. Так, мына жерге қояйық. Бір тағы да аттракцион бізге пайда болды. Оны осы жерге қояйық. И так, мына жерден ақшамызды алып алайық и көрейік. Может тағы да бір слайдтар пайда болған шығар бізге. Әзірше жоқ, тек осы екі райнбоуды алуға болады 14-нің жарынан. Онда сол екеуін алайық достар әзірше. И бұны қай жерге қоямыз? Бізде орында жоқ уже оны қоятын. Сенесіңдер ме? Қараңдар, орын жоқ шынымен. Еш жерге сыймайды бізге. Так, онда қалай істесек болады? Так, мынау сия ма екен? Көрейік. Мынау бізде сия ма мына жаққа қарай? Ой, иә сияды екен. Онда осы жерге қояйық. Мынау сыймайды да? Жоқ, сыяды, прикиньте. Онда мынау бізге сыю керек мына жерге. Біреуі сыяды, екіншісі, ал екіншісі сыймайды. Екіншісі сыймайды бізге өкінішке орай. Себебі біреуі мешать етеді. Онда бізге тағы да плот ашу керек, бірақ ол плот ашусын $500,000 керек достар. $500,000 керек, ал $500,000 жинау үшін бізге әлі көп ақша жинау керек. Пока что біздер ақша жинаймыз, басқа бізде өкінішке орай таңдау жоқ. Біздер уже 1 миллион ақшада жиналып қалдық, и біздің базамызға сенсеңдер, сенбесеңдер де 85 адам келді достар. 85 адамдай біздің базамызда жүр уже. Енді қараңдар достар, біздер не істейміз? Слайдқа кіреміз. Қай жерде еді? 500,000 заты бар еді. Ойбай, слайд деп ғой, біздер жерге келеміз и осы жерден бір жер алып алу керек. Міне, 500,000 аламыз и бізде жаңа жер ашылды достар. Келесі 4 миллион тұрады. Йо-майо, оған енді әзірше ақшам жетпейді достар. Так, 250,000-ға бір зат алсақ болады достар. Туалет алайық, как всегда, потому что бізде бұл как всегда көп беріледі. Сондықтан біздер паркымызға барамыз. Енді не істейміз? Қараңдар. Так, райнбоуды мына жерге қоямыз достар. Қазір көрсетемін қай жерге қоямыз. Оны дәл осы жерге қойсақ болады где-то. Жоқ, бұл жерге сыймайды екен достар. Онда мына жерге қоямыз. Мына шетке әдемі қылып осылай қоямыз. Енді мынандай бар үлкен. Бұл 6-7 бет па? Ұмытып қалдым атын. Жоқ, рахмет, керек емес. Бұны біздер осы жерге қоямыз достар. Мынаны қараңдар, Crazy Wave дейді. Йо-майо. Мынау кәдімгідей үлкен екен. Так, тағы да бір туалетімізді қояйық онда мына жерге. Уже 10 туалет бар бізде достар. Сенесіңдер ме? 10 туалет. 6. Так, пицца стенд қоямыз. Керек емес, рахмет трейдқа, керек емес досым. Так, бұны осы жерге қояйық. Тағы да кофе қоямыз, 2 кофе. Су аттракцион паркымызға уже почти 100 адам келіп жатыр достар. Сенесіңдер ме? Қараңдар, міне көріпсіңдер ме? Сол жағында астында бізде 100 адам почти жақындап қалды. Қараңдар, қазір 100 болады. 100 адамнан асып кеттік достар. 100 адамнан асып кет. Йо-майо, күшті достар, күшті. Апгрейдке кіреміз и апгрейд жасаймыз достар. Болды. 4-ші уровеньге өттік. Енді келесі мақсат 5-ші уровеньге өту. Бізде қаншама кофе бар мына жерде. Менің уже компьютерім бастап жатыр достар. Мына адамның көптілігінен. Компьютерім қатып жатыр. Алло. Так, мынаяқта не бар сатып алатын? Бургер стенд бар енді бізге достар. Бургер стенд ашылды. Слаши стенд деген ашылды. Қаншама зат ашылды бізге достар. Енді тағы да ақша жинау керек бізге. Әзірше бізге ақша жинап, тағы да қазір қымбат заттарды сатып алатын боламыз достар. Мынаны қараңдар, бірақ біздің паркымыз кәдімгідей үлкен болып кетті. Қараңдар. Шынымен байқап тұрсыңдар ма? Қараңдар. Қаншама су аттракцион паркі бар.
Мына жақта бір 15 штук шығады ау точно. 15 штуктай бар достар, шынымен керек. 400 мың долларға не алсақ болады деп ойланып отыр едім, бірақ мына жерде тағы да 33 мың доллар бар. Сондықтан біздер слайдқа келіп тағы да 3 кофе алсақ болады 5 мың доллардан, 2 пицца 24 мыңнан, 2 туалет. Мен білмеймін бұл туалеттер қайда шығып жатқанын, бірақ бізге туалет доступны болып тұр. Енді 350 мыңға тағы да бір суши стенд деген алуға болады. Қараңдар, ақшамыз жетіп қалсын. Болды. Енді паркқа барамыз қайтадан. Туалеттерімізді қояйық. Адамдар туалетсіз өмір сүре алмайды. Так, ондықтан мынақа қояйық 2 туалетімізді. Қойдық достар, болды. Енді бұл не бізде? Пицца стенд. Пицца стендті қай жерге қоямыз? Пицца стендті осы жерге қояйық тағы да біреуін, и тағы да біреуін осы жерге қояйық. Дәл осы жерге. Болды. Енді суши стенд деген бар. Бұл бізде яғни балмұздақ сататын жер. Бұны осы жерге қойсақ та болады деген ойда. Балмұздақты осы жерде келіп, адам сатып алып жейтін болады. Енді кофе стенд бар тағы да екеу. Міне осы жерге қойып қояйық. Енді болды достар. Тамақ сататын жердің саны бізде өте көп. Менің компьютерім шынымен қатып бастап жатыр достар, уже кәдімгідей ойынды көтере алмай. Бізге тағы да бірнеше парк аттракционын қою керек. Келесісі бізде қанша тұрады? Көрейікші. 14 мың жарымға алсақ болады, тағы да біреуін. Көрейік, бұны қай жерге қойсақ болады? Бұны қай жерге қойсақ болады? Мынау үлкен екен, шыны керек. Бұны осы жерге қояйық достар. И қараңдар, бізге вертолетпен түсті. Офигеть! Қараңдар, біздің кәдімгідей дамып тастадық. Сонда біздің клиентіміз келгенде уже 4 жылдыз, көрдіңдер ма достар? Қараңдар, клиентіміз келеді. Мына жерде көп адамдар болады. И осы жерден міне әртүрлі фудкорттар бар. Мен қараңдар, танктар келген достар бізге. Әртүрлі танктар келген. Короче, қараңдар, осы адам келеді, осы жерден қарайды, ұнай ма, ұнамай ма. Міне қараңдар, тағы да адамдар түсіп жатыр бізге. Йо-майо, не болып жатыр бұл жерде? Қайдан келіп жатыр мына адамдар? Так, келесі сатып алайықшы. 280 мыңға Atlantis Slide сатып алайық. Енді бұны қай жерге қоямыз? Мынау үлкен екен. Онда біреуін алып тастайық. Атлантисті, так, и мына жерге қояйық. Болды. Так, Rainbow бізге өкінішке орай сыймайды, бірақ мынаны қараңдар достар. Мынау деген, йо-майо, мынау вообще үлкен. Қайсы айдап көрейікші ал достар. Кеттік бірге айдап көрейік. Үстіне зорға дегенде көтерілік и айдаймыздан қараңдар достар. Біздер кәдімгідей ең үлкен аттракционнан түсіп жатыр. Мынау шынымен ең үлкені біздің базамыздағы достар. Қараңдар, ең үлкен. Болды достар. Қараңдар, қаншама заттарымыз бар. Мына жерде бір Crazy Wave деген үлкен аттракционымыз бар. Жаңағы мынау ең үлкені бар. И толып тұр достар, өте көп. Біз осы ойынды кәдімгідей максималды түрде өттік достар. Достар, ал егер де сендерге бүгінгі біздің өткен күшті салған су аттракцион паркі ұнаған болса, осы видеоның астына лайк басып, жаңа видеоларды қараң. Ал сендермен болған мен Турбо Қазақ. Қош сау болың.